Assalamu alaikum kurmet dostlar. Bugün bizde videoda 4K nemese Full HD. Yani 1080 kay formatta tüsürgen durus, sonu anıktaydın bolamız, talkılaydın bolamız. Şimdi bu iki formatın da arine artıqçılıkları jene kesimçilikleri var. Artıqçılıklarına keletin bolsaq, 4K'nın 4K formatının artıqçılığı kezgegen kanday da jarık bolsun, karanğı bolmasın, ol jerde detalizasiya köp bolat jene şum az bolat. Sekenşe detalizasiya köp bolgan sayın sizler bol videonu jakındatıp nemese alıstatuu arkılı videoga kanday da bir dinamika bere alasıztar. Däl osu jagdaydagydai. Bizde stabilizasiya jasaoo bolat kez kelgen fotoredaktorda. То есть видео редакторда кез келген DaVinci Resolve, Sony VX сыякты видео редакторларда сиздер стабилизация жасаган кезде ол катты кроп болот, бирок видеонун сапасы сакталат. 1080 менен салыштырган кезде арине. Содан кийин 1080 пайдасына келетин болсак, 1080 Full HD форматта видеонун канча узак болгону менен 4K менен салыштырган кезде памятьти көп жемейди, ягъни мегабайт бир секунд дейт, ол азыраак болот. Одан кийин компьютерге монтаж жасаган кезде ол катпайт. 4K форматында ол ноутбуктун характеристикасы жакшыраак болуу керек. 4K'da рендер жасау үчүн ал 1080'де ондай болмайт. Сосын кез келген фотоаппаратта 4K'да түшүргөн кезде кроп болот. Мисалы матрицасы мындай болсо, ол видеону осындай 4K'ны алат. Ал 1080'де түшүрсөң баарлык аудан боюнча, баарлык формат площадь дейт. Сол площадь боюнча алады 1080 видеону. Качествосу арине жакшыраак болот. Энди жалпы алып караган кезде 4K 1080'ге караганда жакшыраак. Бирок бул жерде бир гана сурак, ол айырмашылыгын сиздер айыра аласыздар ма? 1080'де түшүрдү ма? 4K'да түшүрдү ма? 2K'да түшүрдү ма? Бул жерде сол гана сурак. Мисалга мен өзүм тек гана YouTube'da болот кнопка. Сол жерде 1080 немесе 4K'ны сонун көргөндө гана ажырата алам. То есть, 4K экен го, 1080 экен го. Ал булайынан ажырата алмайсың аны. Тіпті ноутбуктен көргөндүн өзүндө немесе телевизордун өзүнөн көргөндө ол 4K ма 1080 ба ажырата алмайсыздар. Ал YouTube'da көрөтүн адамдардын көбүсү 80-90% телефон аркылуу көрөт, смартфон аркылуу. Сол себептен бул жерде эч кандай көрермен ол кандай форматта түшүргөн, кандай формат болуп атканын ажырата алмайт 4K ма. Бул жерде эки видео бирдей болуп сезилет. Тагы бир айырмашылыгы достор, сиздерге азыр көрсөтөм, осы реальный времяда. Бул жерде көрүп тургандарыңыздай, мынау 4K'да 1080'ди алган кезде 1080'де 50 мегабайт секундына 100 мегабайт максимум 200 мегабайт кое аласыздар, ал эгер 4K'да түшүргөн кезде 400 мегабайтка дейін қоя аласыздар. Ол дейтін, егер цвет коррекция жасайтын болсаңыздар, сол көбірек 4K-ны қойсаңыздар, киношный цвет, кино сияқты цветтер алуға болады. Яғни сол екеуінің айырмашылығы. Ол әр фотоаппаратта, әр камерада әрине әр түрлі. 4K-да түсіргенде және 1080 Full HD видеода түсірген кезде екеуінің айырмашылығы бар және ол телефонда, дронда, экшн камерада, фотоаппаратта бар салыштырууга келмейт, өткөн ар кайсынын мисалга дрон менен немесе телефон менен 4K'да түшүрүп, фотоаппарат менен 1080'де түшүрөтүн болсо, арине фотоаппараттын качествосу, сапасы жогорураак. Неге? Өткөн ол жерде матрицасы үлкөнүрөөк фотоаппаратта. Ал дрондорда, аларда кішкентай мындай матрица коюп коет, мындай матрица ал фотоаппараттыкы мындай үлкөнүрөөк, бир нече эсе үлкөн. Сол себептен канча 4K болсун, 8K болсун, алардыкы сапасы төмөнүрөөк болот. Сосын экинчиси битрейт дейт, жанагы айтып турган 100 мегабайт, 200 мегабайт. Ал телефондордо ол алдекайда азыраак. Бул жерде цветокоррекция да ондай дурус болмайды. Сондай айырмашылыктар бар. Лайфхак болсун сиздерге. 1080 видеода түшүрүп, одан кийин 4K видеого экспорт жасасаңыздар, ягъни YouTube'га, ол кезде
сапасы сәл жақсырақ болады дейді YouTube-тағы адамдар. Бірақ мен олай жасап көрген жоқпын. Мен қандай форматта түсірем, сол форматта салып отырсам. Өткені кейбір адамдар айтады, қай форматта сал, сол форматта салу керек. Өткені сапасы төмендеп кетеді дейді. Мен 4K-да салдым ба, түсірдім ба, сол форматта салам. Видеоны 4K-да түсірсеңіздер де, 1080-де түсірсеңіздер де, ол ешқандай қатты адамдар сезбейді айырмашылығын. Бірақ егер де ол видеоны болашақта адамдар көремін десе, онда көрсін десеңіздер 4K-да түсірген дұрыс. Өткен қазір 8K, 16K деген сияқты дамып барадыр. Екіншіден, 1080-де түсірсеңіздер, ол сіздерге көп қаражатты қалталарыңызда қалуға әсерін тигізеді. Енді соңында, достар, қандай фотоаппаратқа, қандай камераға түсірсеңіздер де, ол қандай қаншалықты қымбат болса да, ол видеоның мағынасы болмаса, ол ешкім көрмейді. Сол себепті видеоларыңыздың мағынасына мән беріңіздер. Одан кейін техника басқалар бола береді. Сіздермен бірге болған Бексұлтан. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.